Жастар ұлттық спортқа ерекше қызығушылық танытты. Демалыс күні Наурызнама тұжырымдамасы негізінде өткен ұлттық ойындарға 200-ден аса студент қатысты. Мәдени спорттық шараны облыстық қоғамдық даму басқармасы ұйымдастырды. Асығату ғасырлар бойы халық зердесінде сақталып, тәрбие құралы ретінде пайдаланылған. Қазақтың сәби дүниеге келгеннен асық жинап оны мұра етуі сөзімізге дәлел. Тіпті балаларына асық ойнаудың алуан түрін үйретуді міндет санаған. Ептілікке, дәлдікке, төзімділікке баулайтын ұлттық ойын қазір мектептерде үйретіле бастады. Бұл күнгі сайысқа жоғарғы оқу орындары мен колледждерден 17 команда қатысты. Ойыншылар кезек-кезекпен 4 асықтан ерді. Асыға алшысынан түскен Саян бұл ойын балалық шақтың белгісіндей. Кез келген ауыл баласының ермегеді дейді. Екі ойында да 2-0-мен ұттым. Дәлдеп тигізу үшін оны шиырып ату керек. Дәлдеп тигізу керек. Ешкімге алаңдамай. Ойын тек асықта болу керек. 11 жасынан бастап ауылда асыққа қатыстым үйірмесіне. Асықтың енді атқаны ұнайды. Дәстүрді жаңғыртуды көздеген шарада қой көтеруден жастар ерекше қызығушылық танытты. Жігіттер 25 келілі қойды қиналмай көтеріп, күш қайратын сынады. Қой көтеру сайысына қатыстым. Алғаш көтеруім. Сайыста 1 минуттың ішінде көтеру болды. 1 минуттың ішінде 61 рет көтердім. Алдағы қатысушыларды байқап көру керек болды. Содан кейін барып есептеп, соңынан жеңуге тырыстым. Елімізде бүгінде ұлттық спортты насихаттау мен дамыту жұмыстары қарқын алды. Сондықтан жастар арасындағы мұндай іс-шараларды тек Наурыз мерекесінде ғана емес, жиі ұйымдастыру жоспарда. Наурыз мерекесінің той аясында бізде еліміз бойынша Наурызнама тұжырымдамасы қабылданған болатын. Ұлттық салт-дәстүр ұлттық ойындарды дәріптеу мақсатында бүгін облыстың 4 жоғары оқу орны және 19 колледж студенттерінің арасында бүгін ұлттық спорттық ойындардан сайыс өтіп жатыр. Студенттеріміздің арасында бүгін сайысымызға 200-дің үстінде студенттер қатысып отыр. Спорт түрлері осыған асық ату, арқан тартыс, қой көтеру және осыған ұлттық би, ұлттық ән сайыстары өтіп жатыр. Шара соңында жеңімпаздар диплом, бағалы сыйлықтар мен марапатталды. Гүлден Аюпова, Қалыбек Ақырап, Саид Семиғұлла, Ақжайық ақпарат.